Жетістікке жетуге емес, бақытты болуға ұмтыл. Сүйікті ісіңмен айналыс. Жаныңа жақын жандармен бірге бол. Достарың көп болсын, тәніңде, санаңда сау болсын. Бір саланың қас маманы болсаң, ақша өзі-ақ келеді. Ақшаның соңына түспе. Көп ақша еңбекпен ғана келеді. Қамықпа. Өмірде сан қилы кезеңдер болады. Әр оқиғадан сабақ ал. Сол сәтте түсінбесең де, уақыт өте келе, ол оқиғаның өміріңде не үшін болғанын түсінесің. Спортпен шұғылдан, алдыңа мақсат қой. Бір жылға арналған мақсат қоюдан бастасаң болады. Тәлімгер тап. Өмірдің барлық саласында, бизнесте, денсаулық саласында, спортта, тіпті сезім мәселесінде де тәлімгердің болғаны жөн. Нәпсіңді тізгіндей біл. Сенің шалыс басуың, қателік жасауың, өкпе реніш пен дұшпандардың өз нәпсіңді бақылауда ұстай алмауының нәтижесі. Ата-анаң мен отбасыңды ренжітпе. Жағымсыз мінез құлқыңды жақындарыңа емес, басқаларға көрсет. Отбасың әрдайым сенімен бірге болады. Ең үлкен қателік тез берілетінімізде. Қалағаныңа қол жеткізу үшін тағы бір көруге болады. Ақымақтарға алғыс айтайық. Олар болмағанда басқаларға жетістікке жету қиын болар еді. Бизнесте өткен 50 жылдық өмірден үйренгенім. Егер ерте оянсам, күндік ие болар жетістігім көбірек болады. Демек, өмірде де жетістігім көбірек болмақ. Мен үшін ақша орындалған борыштың жетістігі. Тәуекел болмаса, қол жеткізген жетістігіңіз үшін мақтанышта болмайды. Мен өзгелерді жетістікке жетелеген сайын, өзім де жетістіктің шыңына өрлей беремін. Мен сүйікті ісімнің ауруына шалдыққан американдық тұрғынмын. Мұндай аурумен ауыратындар үлкен жетістікке қол жеткізеді. Егер жағадан алыстауға қорықсаң, мұхитты жүзіп өте алмайсың. Кейбір нәрселер оны жасап көрмейінше қолыңнан келмейтіндей көрінеді. Егер сіз өз бетіңізше ойламасаңыз, сіз жетістікке жете алмайсыз. Егер сен биікке шыққың келсе, тек өз аяғыңмен ғана шық. Басқалардың сені биікке көтеріп шығуына жол берме. Басқалардың арқасына жабыспа. Басқалардың желкесіне мінуші болма. Қыран құс желге қарсы ұшқанда ғана биікке самғайды. Салының суға кетпесін. Салының ешқашан суға кетпесін. Менің үлкен жетістікке жетуімнің құпиясы ешқашан рухани күйремеу. Біреудің көзінше ешқашан рухани құлама. Егер табысқа жеткіңіз келсе, мына 6 мәселеде бойыңызды аулақ ұстаңыз. Маубастық, жалқаулық, қорқақтық, ашушаңдық, уақытты босқа өткізу. Жетістікке жету үшін ғаламның 90% тұрғынынан арылуыңыз керек. Ұлыңызды еркелетіп, қолына қалаған сомасын беруге асықпаңыз. Бұл оны көретіп жетістікке жетудің маңызды еңбекте екенін ұмытуына алып келеді. Адамның ең биік жетістігі адамдық борышты атқару.